Костанай облысында 100-ден астам гидротехникалық құрылым бар. Соның 4-тен біріне күрделі жөндеу қажет. Жарты ғасыр бұрын салынған су бөгеттерінің қазір әбден тозығы жеткен. Әйтеуір биыл бір қатары қалпына келтірілмек. Мағауия Қалиев осы өңірден. Ұзындығы 1 шақырымнан асатын мына бөгет өткен ғасырдың 60-шы жылдары салынған. Соның арқасында жасанды көл пайда болды. Аумағы 4000 шаршы метрден асатын бұл көл ауыл малының суаты және бау-бақшаны суару үшін пайдаланылады. Қар көп түскен жылдары су жоғары жиегіне дейін жетеді екен бөгеттің. Тіпті шайып кету қаупі де бар. Сондықтан бөгет күрделі жөндеуді қажет етеді. Науырзым ауданының Шолақсай ауылы маңындағы бұл тоспа топырақ үйіндісінен тұрғызылған. Алқаптардан келетін ағынды және бұлақ суымен толығып отыратын жасанды көлдің жергілікті халық үшін маңызы зор. Алайда бөгетті жырып кетіп ауыл адамдарын әуреге салған кездері де болды. Әсіресе 10 шақты жыл бұрын 3 адамның өмірін жалмаған су тасқыны ел жадынан ұмыт бола қойған жоқ. Мынаның ескі не ғой? Бұрынғы ескі платина. Соны бұзып өтті осы жерден. Жырып өткен кезде мынау етегіндегі сайды көріп тұрсың ғой. Осы сай менен арғы бір бөгет деген бар ар жағында. Үлкен мұздарға дейін сонда апарды. Мұздың биіктігі сонда 2 метрдей болды. Енді ондай тосын жағдайға жол бермес үшін биыл бөгетті күрделі жөндеуден өткізбек. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 99 миллион теңге бөлініп отыр. Еңбекпен қамту бағдарламасына енгізілген жобаны 2 айдың ішінде жүзеге асыру жоспарланған. Біз осы аралықта көл жағалауын бетон плиталармен бекітеміз. Оның астына су өткізбейтін мембрана 20 сантиметр қалыңдықта бетонмен араластырылған қиыршық тас төсейміз. Бөгеттің биіктігін 1,5 метрге көтереміз. Қостанай облысында 100-ден астам гидротехникалық құрылымдар бар. Мамандардың бағалауынша, соның 24-і шұғыл жөндеуді қажет етеді. Биыл еңбекпен қамту бағдарламасы бойынша Науырзым, Амангелді және Жангелдин аудандарындағы 4 бөгет күрделі жөндеуге ілігіп отыр. Оған орта қазынадан 424 миллион теңге жұмсалады және 100-ге жуық адам жұмыспен қамтылады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.